Жамбыл облысының киелі орындарын аралаған саяхатшылар Қазығұртқа табан тіреді. Республикалық деңгейдегі Nomad Explorer, яғни Үстірт құпиясы экспедициясына еліміздің түкпір-түкпірінен 600-ге жуық саяхатшы қатысып жатыр. Оңтүстік аңыздары деген айдармен ұйымдастырылған туристік экспедицияның тау баурайындағы сапары тілші бейне материалында. Белгілі спортшы нашыры саясаттанушылардан құралған топ Қазығұрттауын көру үшін арнайы келген. Қасиетті мекенді қадыр тұтқандар әсем таудан ерекше әсер алған. Тұмса табиғаттың тылсым сырына қаныққан саясаттанушы Дос Көшім киелі жер кино түсіруге тапсырмас орын дейді. Алдағы уақытта кино индустрия саласына серпін беретін бастамаларға ден қоймақ. Мыңға жуық адам Ақтау, Атырау, Қарағанды, бөсті барлық облыстардан бар, машинасымен келгендер бар. Сосын жаңағы өздерінің жаңағы не дейміз, осы автобусға бірақ келіп отырғандар бар. Бір кем дегенде жүздеген машиналар келді жан жақтан. Бұлар көбінесе сол жыл сайын осыған қатысып жүргендер, Nomad Explorer-дің ішіндегі қатысып жүргендер. Тасын түртсең тарихтан сыр шертетін киелі өлке саяхатшыларды қызықтырып отыр. Тамаша табиғат аймақтың өзіне тән аңыздары әлі де насихаттауды қажет етеді. Ендігі меже киелі тауға келушілердің санын арттыру. Сол арқылы Түркістан облысының туристік әлеуетін әлдендіруге жол ашылмақ. Жерімізге, елімізге деген сүйіспеншілік неден басталады? Осындай экспедициядан басталады деп ойлаймын. Өйткені жерімізді алдымен білуіміз керек, өз жерімізді тануымыз керек. Біздікілер, әсіресе қалалықтар шетелде жүреді, шетелдің елдерін жақсы біледі, ал өз Қазақстанның жерін онша біле бермейді. Сондықтан бұндай экспедициялар керек, қажет. 4 автобус пен 60-тан астам жеңіл көлікке мінген саяхатшылар табиғат аясында тамақтанып, нағыз көшпенділерге тән өмірді сезінді. Елге танымал қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері, журналистер мен өнер қайраткерлері, кәсіпкерлерден құралған экспедиция мүшелері ұлылар мекені Отырар ауданына аттанып кетті. Қазығұрт ауданынан Перизат Биназарқызы, Сапарбек Қалботаев, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.